Assalomu alaykum, xayirli tong, qimmatli ko'rilmen, bosh axborot qarna tikli efirde o'z jumsini boshlaydi studiyada. Men Qasim Qartalbot. Қостанай облысының Бестөбе және Адай ауылдарына орталықтандырылған су желісі тартылып жатыр. 2 жылдық жоба биыл қараша айында аяқталуы тиіс. Алайда тапсыру мерзімі созылып кетуі мүмкін. Құрал жабдықтар бағасын қымбаттауы мердігер жұмысын тұралатқан. Мына жерде тұрады ванна. Мына ходтарын дайындап қойдым мен. Мына жерде ходым бар екен, мына жерге ваннаға. Адай ауылының тұрғыны Тотай Дәулетов су желісін үйге кіргізіп, қол жуғыш ванна орындарын анықтап қойған. Магистралды құбыр тартылса, қосып алуға дайын. Осындай өркениеттің игілігіне қол жеткізсек, ауылымызда халық саны көбейіп, жағдайымыз жақсарар еді, зейнеткер. Мына ауылда жақсы. Шөп, мал ұстайды адамдар. Шөбін береді. Жемін береді, қазір енді су тартып атыр, енді бәрі адамдар кеткендері келіп атыр, газ береді дейді, сосын су болады, сол бәрі жақсы болады шығар енді. Аудан орталығы Қамыстыдан бастау алатын ауыз су құбыры Бестөбе, Адай ауылдарын қамтиды. Жалпы ұзындығы 64 шақырым. Осы уақытқа дейін соның 50 шақырымы салынды. Бұл жобаның бір ерекшелігі бірден 2 құбыр тартылып жатыр. Егер біреуінде ақау пайда болса, резервтегі екіншісін қосады. Магистраль бойында 6 камера, сосын Адай мен Бестөбе ауылында да ашып жабатын шүмекті құдықтар бар. Жоба бойынша өткен жылдың тамыз айында басталған құбыр тарту жұмыстары биыл қараша айында аяқталуы тиіс. Бірақ ол 1-2 айға созылуы мүмкін деген күдік бар. Мердігер құрал жабдықтардың қымбаттап кеткендігін алдыға тартады. Бөлінген 1 миллиард 267 миллион теңгені аздық ететіндігін айтады. Сондықтан жоба құнын қайта қарауды сұрап, облыстық бюджеттік комиссияға ұсыныс жіберіпті. Егер құрылыс материалдарының бағасы 10%-ке көтерілсе, мердігер жоба құнын қайта қарауды сұрап, өтініш беруге құқы бар. Соны пайдаланып отыр. Енді қандай да бір ұйғарым шығарылғанша жұмысты тоқтата тұру ықтимал. Сол себепті мерзімінен кешігуі ғажап емес. Кейін сұрап білгеніміздей, мердігердің өтінішін бюджеттік комиссия қанағаттандырмаған. Қосымша тым көп ақша сұраса керек. Бірақ аудандық әкімдіктегілер жұмыс тоқтаған жоқ, арада келіссөздер жүріп жатыр дейді. Айта кетелік, Адай ауылына келер жылы газ тартуда жоспарда бар. Оның жобалық сметалық құжаты сараптамаға жіберілген. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Көлік министрлігі құрылса, өңіріміздегі тоз-тоз шыққан жолдар тезірек жөнделер еді. Абай облысының экономист сарапшылары осындай үмітте. Себебі аймақта құрылысы тым ұзаққа созылып, халықты әуре-сарсанға салып отырған жолдардың саны аз емес. Мәселен, Омбы Майқапшағай халықаралық тас жолының құрылысы 2017 жылы басталғанмен әлі аяқталмаған. Өскемен Талдықорған жолы да дәл осындай күйде. Президент халыққа арнаған жолдауында жауапсыз мердігерлерді қатаң жазалауда жыл соңына дейін нақты шаралар қабылдауды тапсырды. Облыста 2000 шақырымнан астам жол жөндеуді қажет етеді. Оның дені аудандық және облыстық маңызға ие. Биыл өңірдегі 235 шақырым жол алғаш рет асфальтталып жатыр. Аймақтағы маңызды бағыттардағы жолдарды жаңғыртуға 25 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Облыстық маңызы бар жолдарды айта кетсек, 107 шақырым. Осы 107 шақырымға орташа жөндеуге 4-5 миллиард қаражат бөлінді. Ол деген Бородулиха ауданында, Бесқарағай ауданында, Абай ауданында, Ұржар ауданында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Егер аудандық жолдарды айта кетсек, осы жылға 5-4 миллиард қаражат бөлінді. Осы 8 аудандарда жұмыстар орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Абай облысы бойынша бұл бізге тиімді сала, себебі бізге Абай облысының бюджетіне де көп қаражат түсуге мүмкіндік береді. Бұндағы негізгі мәселе Аягөз, Бақты темір жолын қарқынды жүргізу, олар салу. Және бізде білесіздер, жол құрылысы өте баяу жүріп жатыр. Осы салаларға байланысты түбегейлі өзгеріс жасау үшін жаңа министрлік құрылып жатыр. Сондықтан біз енді болашақта осы жаңа министрліктен осы салада үлкен қарқынды нәтиже күтеміз. Жамбыл облысында Шу қаласын 10 елді мекенмен байланыстыратын 2 көпір қайта жаңғыртудан өтіп жатыр. Өткелдердің құны 450 миллион теңгеге жуықтайды. Қос нысанның құрылысы жыл соңына дейін аяқталмақ. Шу қаласына кіре берістегі көпір темір жолдың үстінен өтеді. Ұзындығы 77 метр. Ал 94 метрлік екінші нысан Шу өзенінде салынған. 1968 жылы қолданысқа берілген көпір тозып, жарықшалар пайда болған. Мұнда құрылыс жұмыстары маусым айына басталады. Республикалық маңызға ие Меркі Бурыл-Байтал тас жолындағы көпірден тәулігіне 1000-нан аса көлік өтеді.
Осы экспертиза бойынша ауыстыратын нәрселердің бәрін ауыстырып отырмыз. Накладной плита, балкілердің бәрін ауыстырдық. Қазіргі таңда үстіңгі қабаттар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қаласа көп ұзамай 1 октябрьге жол ашамыз деп тұрмыз. Еліміздегі агроөнеркәсіптік кешен өнімдерінің экспорты өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-ға өсті. Бұл туралы Ауыл шаруашылығының министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Алғашқы жарты жылдықта өсімдік шаруашылығы өнімінің экспорты 1,5 миллиард доллардан асты. Ал мал шаруашылығы экспорты 80 миллион долларды құрады. Сыртқы нарыққа шығатын үздік тауарлардың тізімінде бидай, ұн, күнбағыс майы, зығыр тұқымы және арпа бар. Құрық теңіз портында жылдың соңына дейін астық терминалы іске қосылады. Оның қуаты жылына 1 миллион тоннаға дейін дәнді дақыл тиеп, бір уақытта 25 мың тонна астық сақтауға мүмкіндік береді. Президент Қазақстан халқына жолдауында теңіз инфрақұрылымын дамытуға арналған бір тұтас жоспар құру қажеттігін айтты. Мемлекет басшысы құрық су айлағын Ақтау порты сияқты толыққанды логистикалық кластерге айналдыруды тапсырды. Қазақстанның теңіз порттары Транскаспий халықаралық көлік бағдарының негізгі буындар саналады. Бұл ретте құрық портының алар рол зор. Жыл басынан бері су айлағында әртүрлі жүк ауыстыру тиеу көлемі өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 18%-ке өскені байқалады. Заманауи үлгідегі астық терминалы іске қосылған соң құрық портының әлеуеті біршама артады. Жұмыс қуаты жылына 1 миллион тонна астық өткізуге жететін терминалды 42 қазан айында іске қосуға дайындық жүріп жатыр. Астық сақталатын силостар мен жүк ауыстыру тиелетін желінің құрылысы аяқталды. Жаңа терминал Қазақстан, Иран, Кавказ елдері бағыты бойынша және одан әрі үшінші елдерге астық экспортының көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Бұл құрық портына Каспий аймағындағы жасыл порт мәртебесі берілді. Аталған сертификат Қазақстан, Түркменстан, Әзірбайжан су айлақтары арасында ақпарат алмасуды оңтайландырып, Еуропаның ірі порттарының көлік жүйесіне қосылу үшін бірыңғай цифрлық платформа құруды көздейді. Президент жолдауында көтерілген тапсырманың бірі Ақтау теңіз айлағында контейнерлік хаб құрылысын тездету. Өткен 7 айда порт арқылы 2,16 миллион тонна жүк ауыстырып келген, соның 142 мың тоннасы астық, сондай-ақ 13 мың контейнер қабылданған. 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында жалпы көлемі 2 миллион 297 мың жүк ауыстырып тиелді. Бұл өткен жылдың сәйкесті кезеңімен 23%-ға артық көрсеткіш. Соның ішінде 1 миллион 787 мың тонна мұнай және мұнай өнімдері теңіз арқылы шет мемлекеттерге экспортталды. Ақтау порты жылына 12 миллион тонна түрлі жүк өңдеп, 7,15 миллион тоннаға дейін мұнай жөнелтуге қабілетті. Контейнерлік хаб қолданысқа берілген жағдайда жыл сайын 20 футтық 300 мың контейнер ауыстырып тиеуге мүмкіндік туады. Қазіргі кезде құрғақ жүк қабылдау өткізу ойлақтарын қуатын артыру қолға алынып жатыр. Бірінің түбін тереңдетіп, тағы үшеуін қайта жаңарту жоспарда. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Мирас Нарымбетов, Маңғыстау облысы, хабар 24. Ал енді қымбатты көрермен, жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Испанияның шығыс жағалауы аймағында жаңбыр нөсерлетіп, су тасқыны жүрді. Толассыз жауыннан Мадрид қаласы мен Толедо провинциясында қауіптіліктің қызыл деңгейі жарияланды. Селдетіп құйған жаңбырдан Барселона, Тарагона қалаларының кей аудандарын су басып жатыр. Лай көшкіні қауіпіне байланысты тұрғындарға көлікпен жолға шықпауға кеңес берілген. Түнде шудан оянып кеттім. Далаға қарасам, көшеде сарқырап су ағып жатыр. Тез киініп сыртқа шығуға ұмтылдым. Сөйтсем, бірінші қабатты да су алып кетіпті. Ал ақштың Лас-Вегас қаласында да 2 күн бойы жаңбыр толастамай су тасқыны жүрді. Табиғат апатынан бір адам көз жұмып, 24 тұрғын құтқарылды. Шаһар көшелерін су басып, көлік қатынасы тұралаған. Қазір қалада табиғат апатының салдарымен күрес жүріп жатыр. Берлин тұрғындары тас жолдың кеңейтілуіне қарсы, өйткені жобаны іске асыру үшін қаладағы бір қатар тұрғын үй мен көңіл көтеру орындары сүріліп тасталуы мүмкін. Бұдан бөлек жергілікті жұрттың мәселенің экологиялық жағы алаңдатып отыр. Бұл көліктің көбеюіне әкеп соқтырады дейді. Тиісінше бөлінетін зиянды газ мөлшері де артады. Сондықтан наразылық акциясына тұрғындармен қоса экологтар да шыққан. Шараға бас аяғы 5000 адам қатысты.
Францияда бір реттік қолдануға арналған электрондық темекіге тыйым салынуы мүмкін. Билік қазір осындай шектеу енгізу жағын қарастырып жатыр. Өйткені жастар арасында вейпті пайдаланушылар саны артқан. Билік көбі оның зиянын жете түсінбейтінін айтады. Қолда бар мәлімет бойынша елде шылым шегуден жыл сайын 75 мың адам көз жұмады. Сондықтан үкімет келер жылдан бастап өзге темекі өнімдеріне салынатын салықты көтеруге ниетті. Айта кеткен жөн, бұған дейін Германия, Бельгия, Ирландия және Жаңа Зеландияда вейпке тыйым салынды. Себебі кейінгі уақытта электронды темекіге әуес тұрғындар саны күрт көбейіп кеткен. Бүгін еліміздің басым бөлігінде жаңбыр жауады. Солтүстік пен оңтүстік шығыс өңірлерде жауын қатты селдетеді. Қазгидрометтің мәліметінше таулы аудандарға жаңбырмен қатар қар түсуі мүмкін. Ал батыс аймақтарда күн райы ашық, жауын шашынсыз болады. Солтүстік пен солтүстік батыс облыстарын тұман бүркейді. Сондай-ақ Атырау, Ақтөбе қалаларында ауа сапасы нашарлайды. Hazırge aydarımız olsa, en basısı bastak barıqlarına her şanırak kutu.